Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Балалар мерекесі Ақтөбеде қайғылы аяқталды. Үш жасөспірім айдың күннің аманында қаланың қақ ортасында ағып жатқан Сазды өзеніне батып кетті. Қайғылы оқиға кеше түстен кейін өзеннің Нұрғасыр мешітіне жақын аумағында болды. Шанхай ауданында тұратын жасы 13-14-тегі үш бала кеше балалар мейрамында саябаққа қыдырып барған. Кейін ойнап жүріп Сазды өзенінің 12-ші ықшам ауданындағы жағасына жеткен. Суға кіріп ойнаған ойын қайғылы аяқталды. 1 июня в районе мечети Нұрғасыр на реке Саздинка. 1-ші маусымда Сазды өзенінің Нұрғасыр мешітіне жақын тұсында белгісіз жағдайда үш жасөспірім суға батып кетті деген хабар түсті. Оқиға орнына 2 құтқару тобы аттанды. Сүңгуірлер үш баланың денесін 3-4 метр тереңдіктен алып шықты. Мәйіттер полицияға тапсырылды. Сүңгуірлер 2 баланың денесін тез тапқан, 3-шісін ұзақ іздеп 1,5 сағаттан соң судан алып шықты. Балалар суға шомылмаған, өйткені үстінде кейімі бар. Болжам бойынша олар өзеннен әрі-бері өтіп ойнап жүріп, су астындағы бетон плиталардан құлап кеткен. Нақты себебін полиция анықтап жатыр. Жеткіншектердің біреуі 21-ші, екеуі 31-ші мектептің оқушылары, үшеуі де 7-ші сыныпты бітірген. Қайғылы оқиғадан кейін төтенше жағдайлар департаменті ескерту таратты. Ата-аналар балаларына әсіресе су қоймаларына жақын жерге жалғыз бармауды және оларға шомылуға болмайтын аумақтарда суға түспеуді, су ішінде алысып ойнамауды түсіндіруі керек. Купация в воде при температуре не ниже 22 градусов. Күн күрт ысығанмен су әлі қызып үлгерген жоқ. Ыстықтап келіп, салқын суға түскенде адамның денесі құрысып қалуы мүмкін. Сол себепті ауа температурасы кемінде 25 градус, ал судың температурасы 22 градус болғанда ғана суға түсу керек. Балалар тек ересектердің бақылауымен шомылуы тиіс. Оларды бір сәтке де қараусыз қалдыруға болмайды. Жыл басынан бері 5 адам мажалын судан тапқан, оның 4-еуі бала. Көктемде су тасқыны кезінде жаңа қоныс ауылында мектеп оқушысы суға кетті. Ал оның алдында Мұғалжар ауылында балықшы үйіне оралған жоқ. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Баласына алимент төлемей жүрген жұмыссыз әкелердің саны артты. Бүгін облыстық әділет департаментінде борышкер ата-аналарға қатысты жиын өтті. Оған сот орындаушылар мен прокурорлар қатысты. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Ақтөбеде баласына алимент төлеуден жалтарып жүрген 8000-ға жуық ата-ана бар. Жанар Датқызы толықтырады. Ақтөбеде балаларын ойламайтын әкелер көбейді. Ажырасқаннан кейін олар алимент төлеуден жалтарады. Біреуі жұмыссызбын деген анықтама алса, енді бірі жалақысының аздығын желеу етеді. Мамандардың айтуынша, ресми түрде еш жерде жұмыс істемейтін, алайда әртүрлі жолмен жақсы табыс тауып жүрген әкелер бар. Көбінесе жұмыс істемейді борышкерлер. Сондықтан біз оларды жұмыспен қамту орталығына жібереміз. Жолдамамен көбінесе олар тіркелмейді, ояққа жұмыссыз болып, немесе олардың берілген вакансиялары оларды сәйкес келмейді, немесе қанағаттандырмайды, сондықтан жұмысқа тұрмайды олар, ояққа жұмыссыз болып жүре береді. Кейбір уақытта неофициально дейді, жұмысқа тіркелмейді, өздері жұмыс істей береді, пенсион отчисление, зейнетақы нелер жүрмегесін. Сондықтан біздер оларға жұмыс істемейді деп олар анықтама береміз. Қала бойынша 700 әкеге ел аумағынан шығуға тыйым салынған, баласына қарасудан бас тартып отырған 200 ер адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Көкек әкелердің жасы 21 мен 55 аралығында. Әкімшілік жауапкершілікке тартамыз, одан кейін қылмыстық жауапкершілік бар. Соларға тартамыз қылмыстық жауапкершілікке. Әкімшілік жауапкершілік 2 сутка, оданға 5 суткеге дейін, тәулікке дейін, 5 тәулікке дейін отырғызылады. Қазақстан Республикасының аумағына шығуға шектеу қойылады, ондай борышкерлерге қарызы бар. Жүргізуші куәлігінен уақытша тоқтатылады, автокөлігін айдауға шектеу қойылады. Тағы да басқа да шектеулер бар Қазақстан Республика заңымен көрсетілген. Алименттен ешкім жалтара алмайды. Сотталғандардың да мүгедектер мен жұмыссыздардың да қарызы мойнында аманат болып қала береді. Бұл заң талабы. Әркім заңды түрде белгіленген өзге де міндетті төлеу, әркімнің борышы әрі міндетті деп конституцияда айқындалған. Ата заңымыздың 27-ші бабында неке мен отбасы, ана мен әке және бала мемлекеттің қорғауында болады деп көрсетілген. Балаларына қамқорлық жасау және оларды тәрбиелеу ата-ананың етене құқығы. Әрі міндеті және кәмілетке толмаған еңбекке қабілетті балалар еңбекке жарамсыз ата-анасына қамқорлық жасауға міндетті деп ата заңымызда тайға таңба басқандай көрсетілген.
Ақтөбеде бауыр еті баласына бірнеше жылдан бері бір тиын төлемеген әкелер бар. Қарзы қордаланған қала тұрғындар да жетерлік. Мәселен, облыстық әділет департаментінің сайтында баласы алдындағы борышы 2 миллион теңгеге жуықтап қалған әкенің аты жөні тіркеулі. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін 2014 жылы балабақша кезегіне тұрған балаларға жолдама беріле бастады. Биыл 6500 сәби бақшаға қабылданады. Металлургтер мәдениет үйінде қазір мамандар құжаттарды қабылдап, жолдама үлестіріп жатыр. Жолдамаға келген ата-аналар кезектің көптігіне шағымданады. Алайда қалалық білім бөлімі қызметкерлерінің айтуынша, қиындықтың туындауына ата-аналардың өздері кінәлі. Шахармызда бүгін білдіршіндерге бақшаға жолдама беру басталды. Құжаттар металлургтер мәдениет үйінде қабылданып жатыр. Биыл 8000-ға жуық сәби балабақшаға орналастырылады. Ал жолдаманың дені 2014 жылы кезекке тұрған балаларға таратылады. Бүгін түске дейін 5 жасқа толған білдіршіндер кезексіз жолдама алды. 5-ші маусым күні, дүйсенбі күні 13-ші жылы туған балалар, 4 жастағы балалар, оларда бос орынның болуына қарай жылжытылады. Жолдамалар беріледі. Одан кейін жеңілдік санатындағы балаларға береміз. Жеңілдік санатына әскери қызметкерлердің балалары кіреді, көп балалы отбасының балалары кіреді, ата-анасы бірінші, екінші топтағы мүгедек болса сол балалардың ата-аналары кіреді. Бұлар да жеңілдік санатпен бірінші кезекте жолдама алады. Ал 7-8 маусым аралығында 3 жасқа толған сәбилер кезек бойынша жолдамаға ие болады. 2013 жылы туып кезекке кеш тұрғандар мектепке дейінгі ұйымдардағы бос орындарға орналастырылады. Қалалық білім бөлімінің мамандары таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін құжаттарды қабылдайды. Қазір жолдама кезегіне тұрғандарды тәртіп сақшылары бақылап жүр. Сырттағы ата-аналарға ескерту айтқымыз келеді. Кезек берілген кезекке сәйкес келулерін сұраймыз. 13 жылғы баланың ата-аналары да, 14 жылғы туған балалардың ата-аналары да бұл жерде біздерге жұмыс жасауға мүмкіндік бермей тұр. Сондықтан да ата-аналарды сабырлыққа шақырамыз. Белгіленген кестені сәйкес кезегімен кіріп, 15-20 минуттың ішінде, әрі кеткенде 40 минуттың ішінде біз жолдамаларын дайындап береміз. Ол кісілерге жағдай туғызып отырмыз. Сол қатаң кестені сақтауларын талап етеміз ата-аналардан. Жолдама кезегіне таңмен тұрған ата-аналар бар, дегенмен жылдағыдай шексіз кезек жоқ. Жиналғандардың барлығы сәбилерін мемлекеттік бақшаға орналастырудан үмітті. Кезектерін кесте бойынша күтіп отқан жоқ, очередте тұрған жоқ, мысалы көбісі. Бір жағынан ата-аналардың да кінәсі бар шығар. Балдарын вовремя, мысалы, очередте тұрғызбайды. Самғауса дегені берім бет. Пока енді көреміз, ертең уақыты келген кезде қалай болады. Кіріп шығып сұрап шықтым, былай нелерін қалай болады, нелерін бе. 14-те тұрдық. Очередіміз келіп тұр, енді бұйырса ертең 8-ші июнь күні келіп направление аламын, береміз деді. Мені просто возмущает то, что конкретные... Ешкімге кінә артпайым, бірақ ұйымдастырушылар дұрыс түсіндірмей жатыр. Мемлекеттік балабақшаға бергіміз келеді балаларымызды. Жеке бақшаға жолдама аласыңдар деп жатыр. Ақтөбеде 140-қа жуық мектепке дейінгі ұйым бар. Оның 52-сі ғана мемлекеттік. 66 жеке балабақша, 3 бөбекжай мен 21 шағын орталық жұмыс жасайды. Мемлекеттік балабақшада бір бала үшін ата-анасы 500 теңге төлейді. Тек бұл жерде типтік үлгідегі балабақша емес деп ойлауы мүмкін ата-аналар. Бірақ бейімделген түрде дайындалған балабақша болғандықтан кеш тұрған ата-ананың балалары сондай балабақшаларға жіберіледі. Мемлекеттік жеке әріптестік есебінен ашылған балабақшаларға жіберіледі. Ол балабақшалар бізде өте тамаша балабақшалар. Балабақшаларға жолдама 27 маусымға дейін беріледі. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Оңтүстік Қазақстан облысының байкерлері Ақтөбеге ат басын тіреді. Мотошеру 8 күннен кейін Астанада ашылатын Экспо 2017 көрмесіне арналған. Бүгін олар қалалық әкімдік алаңында шаһар басшысы Ильяс Испановпен кездесті. Әкім байкерлерге ақ жол тілеп, Ақтөбе туралы кітап сыйлады. Мотоциклшілер керуені 29 мамырда жолға шыққан Түркістан, Қызылорда, Байқоңыр, Орал қалаларынан өтіп, бүгін біздің қалаға келді. Ақтөбе өте керемет, өте әдемі қала. Осы қалалықта біздің әріптестеріміз, мотоциклистер бізді күтіп алып, қарсы алып, орналастырып жатыр. Қазіргі уақытта біз мына қалалық әкімшілігіне келіп, қалаға әкімшілігіне біздің мына жалауымызды көрсетіп, сыйлығымызды беріп, сосын біздің мына жалауымызда қалаларда әрбір әкімдер қол қойып жатыр мына жерде міне көрсетілген вот бәрі. Сосын бұл Астана қаласына барып, Экспоның көрмен музейіне тапсырылады бұл.
Керуен сапында 12 мотоциклшы бар, оның 8-і Шымкенттен, қалғаны жолай қосылған. 7000 шақырымның 3-тен 1-ін өткерген байкерлер жолда көрген қызықтарымен бөлісті. Жол қатты қиын емес, бірақ сонда да біз артында сапарабежене дейді ғой, сонымен келе жаққаннан кейін бізге онша білінбейді. Қиыншылықтардың көбін мотоциклдер айтып келеатқан ағаларымызға қиындық туады. Жолдардың айталықта бір жері жақсы, бір жері жаман ғой. Бәрі бірдей тексеміз, бірақ құдайға шүкір жол әдемі. Сонымен асықпай демалып, және де бұзылған мотоциклдеріміз соларды жөндеп, соның артынан сапара жөнемен келе жатырмыз. Үлкен автокөліктер біздерде қарама қайшы өткендегі қызықтары сол болып айтылады да. Біз рация арқылы бағдарлап тұрады жолдың қандайлығы, қанша шақырымнан кейін не бар, не жоқ екенін баяндап отырады. Бізге қызығы тіршілікте мысалы құстар нелер шығып бізге қарама қарсы ұрып өріп қалып жатқан жағдайлар болып жатыр да. Қалалық әкімдіктің алаңында мотокеруенді шаһар басшысы Ілияс Испанов қарсы алды. Сіздердің миссияларыңыз мықты. Мені экспоның жалауын көтеріп Қазақстанды аралап өзіңізге сонша күш алып жүргені оңай емес. Бағана айтып жатырмын жігіттеріңізге, мынау салонның ішінде отырып сонша километр жүрген шаршайсың, ал енді мынау мотоциклда еще оңай емес, романтика ғой. Әкім байкерлерге ақ жол тілет, Ақтөбенің кітабын, туын сыйлады. Біздің флаг сіздерде бар ма, басқа қалалар? Жоқ, жоқ, мынаны обязательно. Это именно Ақтөбе қаласының. Ақтөбе қаласының. Флагы сіздерде ары қарай жоғарған кезде көрсетіп обязательно, обязательно. Қала әкімі мотоциклшілердің экспо жалауына қолтаңбасын қалдырды. Байкерлер өз кезегінде Ілияс Испановқа экспоның туын тарту етті. Олар сондай-ақ ақтөбелік соғыс ардагеріне шипажайға жолдама сыйлаған. Керуен енді Хромтау арқылы Қостанайға жол тартады. Әрі қарай Павлодар, Петропавл, Семей мен Өскеменге барады. 10 маусымға дейін Астанаға жетуі тиіс. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік.